Алланың құдіреті шексіз. Сондықтан дұға мен сенім арқылы кез келген қиындық пен аурудан сауығу мүмкін. Исламда кейбір дұғалар ерекше шипа мен қорғау әкеледі деп есептеледі. Аюб пайғамбар ғалейхиссалам сабыр мен шыдамдылықтың үлгісі ретінде ислам тарихында ерекше орын алды. Ол ұзақ жылдар бойы ауыр сырқатқа шалдықса да, Аллаға деген сенімін жоғалтпай сабырлық танытты. Ақырында Алла тағала оның шынайы иманы мен сабырлығының нәтижесінде оны аурудан құтқарып, мол нығмет сыйлады. Аюб пайғамбардың Алладан шипа сұраған дұғасы Құран кәрімде келтірілген. Ол шын жүректен Аллаға жалбарынып, маған шынында бір зиян келді. Сен ең мейірімділердің мейірімдісісің. Әнбия сүресі 83 аят. Бұл дұғада Аюб пайғамбар Алланың есімдері мен сипаттарын еске алып, оған жалбарынған. Ол өзінің ауыр жағдайын Аллаға айтып, тек одан ғана жәрдем сұрады. Шипа берген Алланың әмірі, Алла тағала оның дұғасына жауап беріп шипа берді. Құранда былай баяндалады: біз оның дұғасын қабыл алдық, оны қиындықтан құтқардық, әрі оған отбасы мен олар сияқты тағы бір ұрпақ сыйладық. Бұл шынайы құлшылық етушілер үшін ескерту. Әнбия сүресі 84 аят. Алла оған былай деп әмір етті: аяғыңмен жерді теп, бұл жуынуға әрі ішуге салқын су. Сад сүресі 42 аят. Аюб пайғамбар сол жерден шыққан суға шомылып, одан ішкенде ауруынан толық айығып, денсаулығына қайта ие болды. Ғибраты сабыр мен шүкірлік. Аюб пайғамбардың өмірі қиыншылыққа сабырлық танытудың және Аллаға толықтай тәуекел етудің керемет үлгісі. Дұғаның күші. Шын жүректен жасалған дұға Алланың мейіріміне жеткізеді. Аюб пайғамбар дұғасы арқылы тек Алладан көмек сұрауды үйретеді. Алланың мейірімі. Алла тағала өзінің мейірімін шынайы сабырлық танытқан құлдарына әрдайым нәсіп етеді. Бұл уақиға бізге әрдайым Аллаға жалбарынуды, сабырлы болуды және тек қана оған сенуді ескертеді. Егер сіз ерекше сауап пен шипа алғыңыз келсе, төмендегі дұғаларды оқуға кеңес беріледі. Алладан шипа сұрау дұғасы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мынадай дұғаны жиі оқыған: уа адамдардың Раббысы, ауруды кетіріп шипа бере көр. Шипа беруші тек сенсің. Сенің шипаңнан басқа шипа жоқ. Сенің шипаң барлық ауруды жояды. Құран аяттары шипа ретінде Фатиха сүресі. Бұл сүрені оқып шипа сұраңыз. Аятул Курси. Бахара сүресі 255 аят. Жамандықтан және дерттерден қорғайды. Шипа аяттары. Құранда шипа туралы аяттарды оқу ұсынылады. Біз Құраннан мүміндерге шипа және мейірім түсіреміз. Исра. Я Шафи дұғасы. Алланың әш-Шафи, шипа беруші есімін қайталап зікір етіңіз. Я Шафи, Я Шафи, Я Шафи. Бұл есімді қайталап шынайы сеніммен шипа тілеңіз. Тәуекел мен сенім. Дұға жасаған соң жүрегіңізде Аллаға толық тәуекел етіп, сенімде болыңыз. Шипаны Алладан күтіп, себептерді орындау керек. Дәрігерге қаралу, дұрыс ем алу, денсаулықты күту. Алла тағала баршаға шипа берсін және денсаулықтан айырмасын. Құрметті оқырман, сіз бұл сөздерді оқи отырып тек ақпарат алуды ғана емес, жүрегіңізге рухани нәр сыйлайтын білім мен тәрбиелік мәні зор ғибратты уақиғаларды табасыз деп үміттенемін. Әрбір жазылған жол сізді жаңа ойларға жетелеп, өміріңізге шабыт беруге арналған. Бұл мәтінді оқи отырып, өзіңіз үшін пайдалы сабақ, мазмұнды пікір немесе маңызды ой ала аласыз деп сенемін. Өйткені әр сөз сізге арналған ниетімнің жемісі. Оқығаныңызға, уақыт бөлгеніңіз үшін алғысымды білдіремін. Алла сізге білімге деген сүйіспеншілік, жүрегіңізге сабырлық, өміріңізге береке берсін. Ізгі ниет пен Фариза.